Пандемия басталғалы кәсіпкерлерге мемлекеттік бағдарламалары бойынша 8,5 мың қарыз берілді. Бұл 1 триллион теңге. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында тиімді несие мөлшері 2,5 миллиард теңгеден 7 миллиард теңгеге дейін артты. Салалық шектеулер алынып тасталды, ал кепілдік лимиті қарыз сомасының 85%-не дейін өскен. Сәуір-шілде аралығында несиелеу баяулап қалғанымен тамыздан бастап қайта қарқын алған. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы шеңберінде ұзақ мерзімді кредиттеу 600 миллиард теңгеден 1 триллион теңгеге дейін артқан. Қаржы ұйымдарының әдіснамасы және Пруденциялық реттеу департаменті директорының орынбасары Ерлан Сейіловтың айтуынша, іске асырылған дағдарысқа қарсы шаралар пандемияның бірінші толқынына төтеп беруге мүмкіндік жасады. Сауд Аравиядағы ұлттық мұнай компаниясы азиялықтар үшін қантардағы мұнай тасымалын қымбаттатты. Bloomberg агенттігі хабарлағандай, жеңіл сұрыпты қаралтын барелі бұған дейін жоспарланғандай 65 емес 80 центке өскен. Шикізат құнының артуы Сауд Арамкының осындай шешімге келуіне түрткі болды. Компания сұраныстың түсіне қарай әр айдың басында сату кестесін құратын болады. Әзірге тасымал құны солтүстік батыс Еуропа үшін сақталып отыр. Қымбат баға жерорта теңіз аумағындағы елдер үшін де енгізілген. Бірақ ақшқа мұнайдың барелі 55 центке сатылады. Сауди Арамко қаралтынға деген сұраныстың азаюына байланысты соңғы 3 айда өнімнің бағасын төмендетіп келген болатын. Еске салайын, ОПЕК плюс елдері ұзақ талқылаудан кейін әйтеуір келісімге келген болатын. Оның негізінде келесі жылдан бастап өндіріс тәулігіне 500 мың баррельге дейін көбейетін болады. Ең бай адамдар салық төлейді. Коронавирус пандемиясы аргентиналық байларды тығырыққа тіреді. Ел билігі қорғаныш құралдары мен дәрі-дәрмекке кететін шығынның бір бөлігін жаңа салық арқылы өтемекші. Қазір Аргентинада 12 мыңнан аса азаматтың табысы 2,5 миллион доллар, яғни 200 миллион песодан асады. Жаңа талапқа сай олардың ел аумағындағы активтері үшін салық мөлшері 3,5%-ке. Сырттағы қазынаға 5,25%-ке дейін көбейеді. Осылайша мемлекетке қосымша 4 миллиард долларға жоқ кіріс түсуі тиіс. Дегенмен елдегі оппозиция мұндай шешімге наразы. Олар жаңа салықтың індеттен кейінде сақталатынынан қорқады. Сөйтіп инвесторлардан айырылып қаламыз деген күдігін алға тартты. Ал Америкада шыршаға сұраныс артты. Рождествоның көркі жылдағыдан ерте сатылып жатыр. Індеттен әбден қажыған халық көңіл-күйін осылай көтермек. Кәсіпкерлердің қалтасын қампаятын болдау дейсіз, бірақ олай емес. Сұраныс артқанымен ұсыныс ақсап тұр. Жыл сайын ақшта 2 миллиард долларға 30 миллионға жуық мерекелік шырша сатылатын. Биыл желтоқсанның алғашқы аптасында олар түгел сатылып кетті. Кәсіпкерлер жетпей жатқан шыршаны көрші штаттардан тасып амалдауда. Оның үстіне онлайн тапсырыстың былтырға қарағанда 15%-ке көбейіп, тасымал шығыны артып кеткен. Ұлттық рождестволық шыршалар қауымдастығының мұның фермерлер үшін пайдасы жоқ дейді. Олар штаттар арасында қатынау шығынын өндіру үшін өнімнің бағасын 7%-ке қымбаттатқан. Соған қарамастан сұраныс азаяр емес. Қазақстандықтарды мерекелік шыршаны әрлеуге кірісіп кетті. Өнімнің бағасы қанша тұрады? Нарықтағы бағайдарынан білейік. Талдықорғанда 1 метрлік жасанды шыршаны 5 мың теңгеге аласыз. Петропавлда өнім 8 мың теңге. Орал мен Шымкентте шыршаның бағасы 9 мың теңгеге барады. Қостанайдан 1 метр жасанды шыршаны 1 мың теңгеге аласыз. Бас қаладағы баға 13 мың теңге. Ал Өскеменнен өнімді 15 мың теңгеге алуға болады. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын. Доллар 420 теңге 79 тиын, евро 511 теңге 98 тиын, ресей рублі 5 теңге 67 тиынға тең.